Сәлеметсіздер ме, қадірлі көрермен? Менің каналыма қош келдіңіздер. Мен бүгін тағы да манты жасадым. Соғымның уақытысы, асқабақтың уақытысы. Бір дұрыстап, молынан ет салып, асқабақ қосып, бір дәмді манты пісірейінші деп, міне бүгін соған кірісіп, кешкі асқа дайындық жасап жатырмын. Ол үшін алдымен асқабақты тазартып, турап, көбіктеп, және етімді де жақсылап турап алдым. Аздап құйрық май қостым. Қамырды жақсылап тығыз қылып илеп алдым. Және оны бір жарты сағаттай тындырып, июі қансын деп, пакетке салып орап қойдым. Міне қамыр дайын, асқабақ дайын, ет құйрық май дайын, пияз турап салдым 1 килограммдай, бәрін араластырып салма дайындадым. Қамыр 30 минут тынықты, енді оны алып, жақсылап үлкен етіп жайып аламыз. Біздің оңтүстіктің, Азияның әйелдері қамырды жақсы жаяды ғой, бәріміз осылай үлкен етіп жайғанды жақсы көреміз. Біреулеп, домалақтап жайып отырғанға біздің шыдамымыз жетпейді. Мен сөйтіп ойлаймын, қыздардың көпшілігі Азияда, Қазақстан, Өзбекстанда тұратын қыз-келіншектер, апалар қамырды тура осы мен сияқты жаяды деп ойлаймын. Қатты етіп иленген қамыр тұрғаннан кейін осылай жаюға келетіндей болып жұмсарады. Әрине қамырды июін қандырып жақсылап илеп қою керек ол үшін. Жайған кезде де асықпау керек, оны тез-тез жая салам деген ол қате ой болады. Сіздер қалай илейсіздер қамырды? Қалай илегенді ұнатасыздар? Бешбармақ, пельмен, вареники деген тағамдарға олардың бәріне қамыр қажет. Сіздер қандай әдіспен илейсіздер? Қандай құрам жасайсыздар оған? Жалпы мені қай қаладан көріп отырсыздар? Пікір жазғанда айтып отырыңыздар. Осы интернет арқылы көп қыздар, келіншектерді көріп отырмын. Осы қамыр жаюдың өзін бизнеске айналдырған. Ол өте күшті, керемет. Үйде отырған келіншектерге таптырмайтын бизнес. Енді осындай мантыға керек қамырды әрине өзіміз илеген дұрыс. Асығыс болғанда немесе қонақ ойда жоқ жерде кеп қалғанда қамыр керек болса, әрине сондай дайын қамырды алып, піскен етке сала салған өте ыңғайлы деп ойлаймын. Сіздер қалай ойлайсыздар? Мен енді көбіне осылай қолмен илеп жаямын, өзімде мүмкіндік болғаннан кейін. Мен енді пенсиядағы апамын ғой, менің уақытым да бар, мүмкіндігім де бар. Міне өздеріңіз көріп отырғандай осылай үлкен иленген қамырды бірақ осылай ұзын оқтаумен жайып алдым. Міне қамырды үлкен етіп жайып алғаннан кейін, енді оны гармошка сияқты етіп, осылай бірінің үстіне бірін бүктеп жинап аламыз. Оны 4 сантиметрдей, 4,5 сантиметрдей етіп кесіп аламыз. Одан кейін осы гармошка болған бөліктерді жазып, ұзын-ұзын жолақтарды бірінің үстіне бірін тізіп аламыз. Мен енді бұны сондай түсіндіріп отырғаным, өсіп келатқан жасөспірім қыз-келіншектерге кішкене біліп отырсын деп айтып отырғаным. Ал енді жасы үлкен апалар, келіншектер, олар әрине өздері де біледі, көріп жүр. Міне осылай бірінің үстіне бірін әбден тізіп алғаннан кейін, оның ұзындығын 6 сантиметрден кесіп шықтым. Енді 6 сантиметр деп айтамын, жобалап, содан кем болмау керек 6 сантиметрден. Осындай тік төртбұрыш шығу керек. Бір жағы 4 сантиметрдей, екінші жағы 6 сантиметрдей болған осындай тік төртбұрыш. Қазір біз осы тік төртбұрышты қамырлардың ортасына салмамызды саламыз да, жаңағы шаш өргендей өріп, мантыларымызды түйіп аламыз. Әрине сіздер көріп жүрсіздер, осы интернет желісінде де, үйлеріңізде де, қонаққа барған жерде де осы қандай өрме әдіспен мантыны қалай түйген
Енді оның бәрі көпшілігінде домалақ етіп жайып алады, немесе домалақ етіп осылай жайылған қамырды ойып алады. Содан кейін өстіп өріп түйеді. Мен енді осы әдіске үйреніп алғам, оны ойып жатпаймын, осылай кесіп аламын да, осылай тік төртбұрышты қамырдан өріп, осындай шаш өргендей қылып түйіп шығамын мантыны. Бұл мантының дәмі де ерекше болып піседі, қамыры да нәзік болады. Қамырының сапасы жақсы болса, жыртылмайды. Әрине, жақсы қайнап атқан отта тұру керек мантымыз. 40 минут кемінде, 45 минуттан артық тұрмағаны керек. Одан артық тұрсақ, қамыр міндетті түрде жыртылатын болады. Езіліп кетеді қамыр. Міне осылай әп-әдемі қылып түйіп алдық мантыларымызды түгел. Бәрін дайындап түйіп алғаннан кейін, манты қазанның қасқандарына табанын майлап жібереміз де тізіп шығамыз. Осы нормадан 75 дана шықты менікі. Ұсақтау етіп жасасаңыз, одан да көп болады. Менің әр қасқаныма 20-дан сияды, сонда санағанымда менікі 75 шықты. Манты қазанымыз қайнап жатыр. Сол жақсы сақырлап қайнап атқан судың үстіне осы 3 қасқанды қойып 40 минут пісіріп аламын. Осыған дейінгі видеомда ет қосылмаған, тек қана асқабақ қосылған манты пісіргем. Онда біз 30 минут қана ұстаған едік, себебі асқабақ тез піседі. Міне ет және асқабақ қосылған мантымыз дайын. Қамырдың беті құрғап кетпесін деп, осылай жұқалап май жағып қоямыз. Міне осындай арнайы менің кисточкам бар, сонымен майлап қоямын. Осылай дайын тұрған табағымызға біреулеп түсіріп аламын. Менің әдісім осылай, сіздер қалай түсіресіздер? Мен кейде көріп жатамын, қасқанды төңкере салған. Маған ондай әдіс ұнамайды екен. Мен осылай ерінбей біреулеп түсіремін. 2 қасықтың көмегімен осылай біреулеп түсіріп аламын. Әрине, мұндай манты, басқа да қиындау, кішкене жұмысы көптеу видео түсіргенде маған қызым көмектеседі. Қазір де міне қызым түсіріп көмектесіп жатыр. Мен видео түсіріп тұрмын. Мантының аромат иісі ас үйді жайлап кетті. Немерелерім де қайта-қайта сұрап, пісті ма, дайын болды ма деп ас үйге кіргіштеп кетті. Қарындар ашқан болар. Қазір бәріміз жиналамыз да, мантыны түсіріп болғасын, дастарханға отыратын боламыз. Мантыға толған табақтарымызды дастарханға қойып, оларды кешкі асқа шақырудамын. Оған маған міне Айбек немерем көмектесіп жатыр. Осындай дәмді мантыға қосымша осындай банкіге жапқан көкөніс езбелері болса, икра дейміз, кобра дейміз, солармен өте дәмді болады. Керемет, біреуінің дәмін көрдім. Видеоға түсіру үшін күшті, жұп-жұмсақ, қатты сөлі ағып тұрмаса да, уылжып тұр. Осылай 40-45 минуттың арасында ұстайтын болсаңыз, ыстық пардың бетінде, осылай мантыларыңыз жыртылмай әдемі шығады. Әрине, қамырдың сапасы да жақсы болу керек. Міне біздің отбасылық кешкі асымыз осылай жалғасты. Ас болсын біздерге.